Sabah salonundan çıkan müsünçü zirgir Yestay Davvayt gibi azamatımız. Adam bu olup kalıptastı. Sonuçunun buna 20 yıl Almatı'dağı Oltuk Murajay'dan da hizmet yasap köp zatta restaurasiya jasagan adam. Karl Faberge atında halkaralık zergerler koğamının medaline ye bolgan adam. Dünyajılık jağıday zergerlerin arasında dünyajılık bedeli var adam. Onun sırtında mına jakın arada Türkistan kalasın bütkül Türkü dünyasının astanası jasaymız dep elbasımızdan prezidentimiz ülken satkarıp atır. Sondagı салынып аткан 5-6 комплекстин бирөө Казак кандыгы деген үлкен комплекстин автору. Бул Казакстанга белгилүү үчүнчү биздин алдан чыкканына бүгүн мактаныч. Ошол үчүн жаңадан Насихаттайга ауданда эч ким бул кишини жеке билмейди. Сонун бүгүн биринчи кездешүү, сол кишиге жаңагыдай калк менен тааныштырайык, окуучулар менен тааныш. Мен өзүлөрү да келип калды. Elimizin hoş geldiniz. Kazak'ın kasiyetli tamamı Vietnam'ın ağustiyinizdir. Барлыгы ошо азаматтардын приветсиңиз карсылатып конактын көрүнүп жер жаксы болуп калды. Айналма жол башарып кетти. Келди жаксы болуп калды. Эми азыр ошо бетимизде жаңы атабыздын басына барып Куран окуйук. Сонун кийин жаңы эскерткичтер коётун жерге барайык. Bu Rabbim dersi gel. Allah'ın sohbeti kesip konakta sağ olun.
Видеосын болу керек па? Мынаның биіктігі 1.30 ана басындағысы. Оны бол 2.60 мың биіктігі. Бірақ ана жерден кез келген турист келіп, өзінің тілінде оқи беретін. QR код қойсасы. QR кодтан негізі неге де апостаментке де қоюға болады. QR кодты сол керекті. Любой смартфонмен келеді деп түсіреді. Керекті түрік тілінде ме, ағылшын тілінде ме өзінің данный информацияны ала береді. Өте ыңғайлы. Өте ыңғайлы. Мен ана неге Түркістанға 33 ұлтылғанды қойдым ғой. Солардың әрқайсының астына QR код қоятын болды. Өйткені бәріне түсіндіріп, оны тасқа жазып, иә, уақыт қойғанша. Уақыт оны біреу оны бәрі үш тілде жазу керек, оны бәрін қайталау керек. Сондықтан әрің келетті, ағылшын ба? Ағылшын QR кодты баса салады, ағылшынша шыға салады. Жақсы екен. Оқи береді адам. Өте ыңғайлы. Енді дамыған заман қазір. Кез келген, қаншама объем информацияны, пожалуйста, ала бересіз. Филиалдарда бізде қамтылған сапалы оқытудан ол жерлерде де бар осындай көрме жұмыстарын жасайық. Мен құжаттарды қайда қойып көрсетсем болады? Иә, қазір бәріңе ұстатып көрсетіп сұрақтар туылса сұрақтарына жауап беріп, енді өзімді бала кезімде елестетсем арман болды ғой, бірдеңе бір зат көру, дүние көру. Бәрібір қазақ атамыз өнерге керемет болған ең құнды дүниелер осы қолөнердегі біздің қазақтан шыққан. Қазақ мына зергерлік өнерді салыстырса басқа халықтармен, қазақтың зергерлік өнері бірнеше саты жоғары тұр. Басқалардан. Ол көлемі жағынан, күрделілігі жағынан, әсемдеу, аспекттеу жағынан, оның мағынасы жағынан. Сол бізде әрқашанда қазақтың дүниелері, ол әшекей болсын, ол бір үйдің тұрмысқа керек заттар болсын, оның бірнеше функциясы болған. Ол біріншіден пайдалы жағы. Оны жай
тұрмыста пайдалануы. Ол көркемдік жағы, ол мағына жағы. Оның әрине, ол жай ғана бір зат болмай, тақса әшеке болады, іліп қойса ол тұмар болады. Ол бір интерьерді, бір әсемдік жағын нетіп арттыратын бір дүние болады, кез келген зат. Мысалы, мынау бір ең шашпау деп айтады. Қыздар бәрі біледі шашпау деген не? Ол шашқа тағады. Ол бұлардың кімнің шашы бар? Қай қыздың шашы? Мына жерге келші. Мына шашы өріліп тұр, иә? Осында бұлар шашпау деп алады да, осы шашты бірге өреді, мынаумен бірге. Өріп өріп бүйтіп салып жібере салады, сонда бүйтіп шашымен бірге былай жүреді. Осылай жүреді. Оның кейін бұның екінші, ол бірінші функциясы шашпау. Бұның екінші функциясы бар. Оны бүйтіп бүйтіп салып, бұны шекер ретінде пайдаланады. Бүйтіп салып та мына жаққа салып, былай шекер ретінде пайдаланады. Екі жақтан салып тұр, бүйтіп барады шекер ретінде. Шашпау, иә? Иә, шашпаудың бірінші шашпау ретінде пайдаланады. Оның кейін шекер ретінде өйтіп пайдаланады. Оның кейін үшінші функциясы ол алқа ретінде мойынға таға салады бүйтіп. Бүйтіп, біреуіміз ұзынырақ, біреуіміз қысқарақ, бүйтіп мойынға таға салады. Бүйтіп тұрады. Мойынға таға салады. Оған төртінші функциясы, бұлар алса, белбеу болып шыға келеді бүйтіп. Бүйтіп те белбеу болып шығады. Әгер жүрген кезде сылдырлары байқа. Өлеңдері бар ғой? Иә. Шашпау сылдырлар, әдемі қыздар келе жатқан сұхбатта кейінгі үлкен өте мағынасы өте зор киелі дүние. Бұл барлығы таза күмістен, алтын жаңартылған. Мына затты бір 5-6 жыл болды істегеніме. Мойынға тағы? Бұл мойынға тағы. Иә, алтыға тағы. Кеш сағатыз біреуіңе көрейге. Келің біреуің келің біреуің. Жоқ, жоқ, бұлай болсын. Сізге, сізге. О қыздар көтер алмайды. Ана жолы бір сахнаға тарып шығайыншы деп бір әртіс сұраған, білесіздер. Сол кісіге бердім де, сахнаға шығып. Мұнысқа ауыр ғой? Иә, біраздан кейін желкесінде жерін қиған ғой. Қиып, зорға тұрдық дүние біткенше, іс шара біткенше. Бұның аты не дейді? Бұл өңір жиек дейді. Өмір жиек. Мына өмір жиекті бұны қызды ұзатқан кезде осы өмір жиекті таққан сәукелемен бірге. Негізі қыздардың әшекелердің омырауға тағатын әшекелердің түр түрі бар. Олар ең осы өмір жиек. Оның олар бірінші тұмар болады кішкенде. Тұмар болады. Оның кейін бой тұмар болады. Оның кейін өмір жиек болады. Кейін ол ана болған кезде омырауынан бала емізгенге ыңғайлы қылып, мына жер мынаны ортасын былай жаратын болған. Сонда омырауын ашқан кезде екі жаққа былай ашылатын болады. Оны өмір тал дейді. Сондай бір қасиетті әшекелердің бірі. Мынау осы өмір жиектің сәукеле киген екен екі жағына тағатын несі шекелігі.
Сөбіле кетті, сөбіленің етегінде кішкентай не өлге болды. Соң бүйтіп өле салады. Құлақтан еш. Құлақтан еш. Құлақтан еш. Түсінбейтіндер айды тойретін, қазақтың қыздарының құлақтары қандай болған деп. Мұл салмағы бар, кәрінде ма. Құлақ көтермейді. Құлақ көтермейді оны. Бұл бәрі таза күміс 999-ші сападан жасалған күміс. Несіне, арқауына 925-ші проба күміс салды. Өйткені таза күміс жұмсақ болып кетеді. Бұрындары да баяғыда өзіміздің қазақтың аналарымыз, қыздарымыз әңгімелерінде жоқ деп күміс тартқан ба? Бәрі таза күміс тартқан. Өйткені басқа материал бізде болмаған. Анау мыс кейіннен пайда болды. Қола кейіннен пайда болды. Мынау бес білезік. Бұл былай бүйтіп ашылады. Топсасы бар. Былай ашылады. Қолға тағады да, саусақтарына. Бес білезік деп ататын себебі, бес саусаққа тағылған сақина білезігімен бірге сөйтіп, бес саусақ білезігімен деп обасына сөйтіп аталған. Бірақ кейіннен ол бес саусаққа тағып жүрген ыңғайсыз болғандықтан үш саусақты қалдырды да, бірақ атауы сол бес білезік болып қалды. Рахат, келіңіз. Бірінші саусақ. Тұрамыз, тұрамыз. Бірінші нені сақан, сақина. Осы жұмыстардың осы дүниені кезінде біз 70 жылдың ішінде бәрін жоғалтып алдық қой. Музейлерде бірен саран қалды, бірақ оның қалай жасалуы, оның әдісі, оның техникасы бәрін ұмыттық, жоғалтып алдық. Сөйтіп, 90 жылдары алғашқа мен нені көркем сурет училищесін бітірдім, оған академияны бітіріп, содан кірістік қой жұмысқа. Сөйтіп, не технология, кітапта жоқ, оқулықта жоқ, қайтып жасаймыз, ол кезде интернетте жоқ. Ашыла, қолға тағатты, саусақтарына. Негізі бес білезік деп ататын себебі, бес саусаққа тағылған сақина білезігімен бірге. Сөйтіп, бес саусақ білезігімен деп обасына сөйтіп аталған. Бірақ кейіннен ол бес саусаққа тағып жүрген ыңғайсыз болғандықтан үш саусақты қалдырды да, бірақ атауы сол бес білезік болып қалды. Бірақ біре берсін. Бірінші нені сақаны кейіміз, сақинаны. Осы керемет жарас кетті. Былай тұрса әдемі болар еді, иә? Жүрі қазымдан екінші шағын. Құлпы бар екен өзіне. Құлпы
Şunun içinde ben yolda olduk koy. Müzeyde, müzeylerde bir saran kaldı. Bırak onun kalay jasalığı, onun ertesi, onun teknikası, ben unuttuk, yolda olduk. Sütüp, ama 90'lı yılları alkaşka men tutuldu. Көркөм сүрөт училищесин бүтүрдүм, ондан кийин академияны бүтүрүп, содон кыристи кой жумушка. Сүйтүп не технология китепте жок. Окулукта жок. Кайтып жасайбыз. Ол кезде интернетте жок. Берге сасам деген сыяк. Бирок калай жасау керек? Сүйтүп Дәркембай Макум, Шокпар Дәркембай деген атамыз. Сол кисиге бар, ол кисинин өзү бизге айтат: Karakterim, ben de sen de siyakta öz katilliğimin özüm okuyup, yüven bir gün adamım deyip, çöyüp, loyundan bastardım. Algaş kazaklarda buzağımız, kayta balıklıp, kayta kıyamız, tağı da buzağımız çöyüp jürüp, olsa mahtanatınday, olsun da bir derecege jettik. Yani buna kızlarga da paylar, ertir kıyatın, ne siyakta, adı siyakta, ertir iyisi. Ой, айта қоятын адыс сияқты пайдаланады. Французский духи-духи болма деген бар. Болады. Мынау стеклодан үйірілген маркерлерді әйтсін. Мынау құдағы жүзік. Иә. Мына екі бала бақытты болсын деп, екеуі тең болсын деп қыздың анасы ұлдың анасына құдағыына сыйлайды екен. Ол не бойынша, дәстүр бойынша бір жылдан кейін kızım sindi, sağan bala boldu, sağan rahmet, benim kızımı da kabuldadın deyip soğan aytkan rahmeti, soğan hürmet redinde o soğudağı yüzükte kızdın şişesi, oğlun şişesini siladın deyken. Kudağı yüzükte beydedin. No, iki bala, ortasında tıkım, jalgasın, otpar jalgasın. İki sapsaqa bırak geledi? İki sapsaqa bir de geledi. Bunun tür türü boldu özü. İki kudağı yüzükte beydedin. Ha, iki bala. İki bala, ortasında tıkım. Мынау енді білесіздердің түр-түрін алдым, мынау немен кес аралау, мынау филигран күрделі білезік, мынау нар білезік дейді. Мынаның өзінде 650 грамм күміс бар бір білезікте. Мысалы мына білезікте, ана білезікте 35 грамм күміс бар. Мынада 650 грамм күміс бар. Сонда мынадан анағындай тағы да 20 білезік шығару болады. Бір қызық зат мынау, ер адамның статусын білдіретін түйме. Бұны ана не болады ғой, ішік, сыртқы шапан дейді, бүйтіп иыққа іле салатын. Соның бір жағына байлаулы тұрады да, екінші жағында мынандай несі болады, ілгек болады. Соны бүйтіп мына жақта бүйтіп тастай салады. Сонда мынау бүйтіп өзінің салмағымен ана ішік нені жауып тұрады. Иә, түйменің орнында. Ну, негізі түйме деп аталады. Сонда мына ішінде мынандай жай ғана түйме емес, оның функционалдық несі бар. Бүйтіп оны тоже енді ер адам болғаннан кейін оны насыбай салуына болады. Бөлінеді ме ортасын? Жоқ, ортасын бөлмейді, осылай. Мынау кемер белдік. Қазақта мақал бар. Ерте заманда белдіксіз шығу деген ол өте бір дөрекі көрінген, мәдениетсіздік болған. Сондықтан жігіт міндетті түрде белдік тағып жүрген көшеде. Енді үйден шыққанда белдіксіз шығу болмайды. Қазақта мақал бар. Кемер белдік белдің сәні, кемерлі ер елдің сәні деп атайды. Сондықтан осындай белдік таққан адам ұзақ жасайды екен. Өйткені бел мықын болып, кез келген қимыл атқа отырса да, жерден бірдеңе ілсе де, көкпір тартса да, ана белдік не болады екен, көмекші болады. Сонда ол кемер белдік. Енді оны мен өзіме ыңғайлап жасай салдым, анда санда бір наурызда бірдеңеге шыққан кезде. Бұның бәрі көрмеген заттар ғой. Барлығы таза күмістен алтын жалатылған асыл тастар. Мына жерде мынау
şart kendi mal soyuğu болот. Немесе қаруы, қару ретінде пайдалануға болады. Ана дүзінен жасалған. Бұл мына дүзі ненің мотордың клапанынан жасалған. А, клапанынан. Яғни нержавейка. Иә, иә. Сасы шықпады. Иә. Ал мынаның дүзі, мынаның дүзі. Мынаны сақал қырғы болады. Мысалы, сапыр давай болады. Бұл Дамаск сталь дейді ғой. Қазір Дамаск сталь деген техниканы бірінші Ресейде тапты. Қазір біздің Алматыда жасайтын болды өзіміз. Қазақ жігіттер бар, осымен айналысады. Сақал алу болады. Ұстара сияқты ғой. Темір пішін алдым мен технологиясы. Иә. Қазір кезінде жақсы пышақ табу проблема еді ғой. Қазір кез келген базаға барсаңыз, өзбектің пышағы ма, қытайдың пышағы ма, бірінен бірі де. Иә. Бәрі сапалы. Қазір бұрын айтушы еді, ой, ананың пышағы өткір, мынаның пышағы өткір деп. Қазір кез келген адамның пышағы өткір. Өйткені үйренді. Бізде пышақты осы мына Діңгекте, Діңгек ауылында Ангишанов деген кісі болды. Тек қана жаңағы клапаннан сәйкес. Ол клапаннан өзі мына клапаннан жасаған себебім мынаның бір жақсысы таптанбайды. Суға да батпаққа да тас жасасаң таптанбайды ол. Ол күн несінде жоғалып кетті. Сақал алатын қауіпті балаларға да ұстатпаймын. Мынау бізде алтын адамның әкенағына келтіріп жасалған дүние, мынау грифон дейді. Әгі аңызды жануардың формасы мына жерде қошқар, қошқар нені байлықты, берекені символы. Мынау бирюза тас. Мынау қанжар сияқты. Иә, мынау қанжар. Ақ қанжар дейді, акинак дейді. Иә. Мынау жай тобылғы, мынау ішінде тобылғы бар, сыртынан несін былғары салып қойған. Қамшы. Дырау қамшы деген осы ғой. Ал дырау қамшы деген. Иә, иә. Өзегінде бірдеме бар ма? Бұның ішінде өзегінде иә, қайыс бар. Сыртта өзегінде ішінде де бар деген. Мына мына жер бояла да деп айбалта. Мына ұлдар болса көрсін деп алған ғой. Қазір бәрі Бұл негізі айбалтаны қылышқа қарсы пайдаланған. Қылышпен шапқан кезде жаудың соны бүйтіп алып, қылышын іліп, бүйтіп тартып, сындырып. Қайырып қой. Қайырып сындырып. Сонда мынау желкесі, желкеге мына қылышқа шауып кетеді, шауып кетпесін деп жерге. Оны былай да пайдаланған, шабуға да пайдаланған. Оның бірнеше функциясы бар. Оның көбісі айтады, айбалта ұтымды болған қылыштан көрі. Ол ұрғанда шоқ бар сияқты ұрады, салмақ бар ғой. Дулыған ұзатын. Кейбір менің астынан ала балта суы. Ал балта келіп көрсін енді, ұстан. Мына кез келген затты алайық, бәрінің ортасында симметрия бар. Золотое сечение бар. Онымен екі жағында зеркальный мына жағындағы өрнек, мына жағындағы белгі айналса. Мына мысалы мына білезік алатын болсақ, білезік алатын болсақ, мына жағындағы элемент пен мына жағындағы элемент бірдей. Ал көп халықтарда бар, ол не демейді, сақталмайды. Узор сияқты әгі әйнекке түскен қырау сияқты ғой. Қырау сияқты қалай болса да кете береді. Қазақта ондай жоқ. Қазақта бізде тәртіп бар. Канон дейді ғой. Симметрия дейсің ғой. Иә. Шүйіге бағынатын дейсің ғой. Тәртіпке бағынатын ғой. Иә. Бізде, мысалы, Алматыда бірнеше оқу орны бар өнер. Жаңағы Болат Таңсықбаев атындағы колледж бар. Жүргенов атындағы академияның ішінде өнер мектебі бар. Оның ішінде колледж бар өнер. Оның ішінде академия. Әрқашанда бізге жақсы оқушылар керек, студенттер керек. Сондықтан
O şaktan aklımda dayındır botursanızdır ancak da sürüge ben oradan özümden ne bileyim diye mi bilirsem. Bizge ağıldan kegen balar gerek. Ağıldın ballarının neyse sezimi baskaşa. Kabiliyeti baskar olur. Kaladın böyle. Tabiatta jakın bolup. Bankirden başka okulu okumuz demeyin. Orosunda kasip. Nan tabakın kasip koy. Kasamda bir üstün biz bolmuyoruz. Ya ya dur sakas. Bu kolonyer, kolonyer. Adamga ölülgün şey faydası var. Ama 80 yaştağı kolonyerman yalnızsa aynalsatın adamlarını bilem. Aklında binde oturup, tokup oturup, ölüp oturup, ağaçtı sürgülüp, kesip oturup. Men bilem, men dostum, akesi 70 nas bitken. Akesine barat da tapsırma verip koyup. O kısı çayın içi balat da altından koyup koyup da. Aklında cesap oturup. Әкелерің айтып, қыздар осындай заказ берді, үйленген мүлі тұрмысқа шыққанды, осындай тағы шығындар, айтындар әкелерімен. Осы бастан қазақ айтады, қызың жасауын дейді, 7 жастан жесең жетеді дейді, 6 жастан жесең асады дейді. Мына дүниеге қыз келдірдің ба, осы жасауын, мына кішкене кезінен бастап ол бере беру. Осының бәрін әрі кетті, әкелерің айтып барыңдар қыздар. Маған осындай жасау жаса. Жақсы онда. Рахмет. Мен ойлаймын, мысалы мына жерде бір 10 шақты бала тұр. Болмағанда 2-3-і одан әсер алады да. Аналарда кейін бір ол кішкентай ғана не ғой? Көрдіңдер ме батырлар? Құқым сияқты қой, жүрегіне барады, арға толы өшеді. Ағаларын оқыса ұшып пайда болды. Мен сұқа түсіреді, мен өрді. Отындар ма балалар, сұрақтарым жоқ па? Сендердің де сөйледіңдер ғой, ешқайсың сөйлемедіңдер. Ұнады ма сендерге? Ағайларыңа рахмет айтпайсыңдар ма? Ұнаға жақтан келіп. Қызықтыңдар ма? Иә. Не қызықтыңдар? Қайсыңа қызықтыңдар ұлдар? Сендер қарабаларға қызықтыңдар ма? Қыздар сендер неге қызықтыңдар? Шашбау керемет пе екен? Шашбау тапса қыздың поход кісі деген керемет болады. Иә, дене бітімі әдемі болады. Ол бекерден бекер әдемілік үшін ғана таппайды, ол дене бітімі сән болады. Ойна қыз, сырға таққан қыз ойнаған кезде ғана шылдырлау керек екен. Сындырлау керек екен. Ал үйде жүрген кезде, егер қыз келе жатқанда сырға сындырласа, ол көрген істеу керек екен. Дұрыс жүр. Мына неңді жүрісіңді дұрыстар деп. Қатты сындырласпай жүр деп айтады. Әдемі жүрген ғой сындар. Салды мүдіріктей әдемі жүрген ғой деп қыздар. Көрдіңдер ма? Қазіргі балалар бақытты ғой, үйленем десе бәрі бар. Ниет болса болды ғой қазір. Иә, ниет болса болды. Кезінде тамсанып, жан-жағымызға қарап, кімнен қарасақ болады, кім үйретсе болады деп сөйтіп қиналып жүрсіз. Бірақ әйтеуір бастаған дүние міндетті түрде өзінің бір нәтижесін береді. Негізгі бастау керек. Не болса да. Мен былай істер едім. Қабілеті бар балаларды бір айлық па екен, екі айлық па екен Алматыға жіберіп, сол жерде оқытса. Бір негізгі әліпби оқытқан сияқты сөйтіп оқытып жіберсе. Жазғы кезеңде оқытуға мүмкіндік болады. Соны сөйтіп оқытып алса, одан кейін ол балалар келеді, басқаларын үйретеді. Сөйтіп барып дамыды. Биыл біздің Жүргеновке барамын деп отырған оқушы бар, 11-ді бітіреді. Керемет салат суретті. Қанша жерден орын алып келді, тамаша салат суретті. Көп жерде жүрегі орын алып келді. Мейрамбеков. 11-ді биыл міне бітіреді. Интернаттан оқушысы, бізде 81 орындық мектеп жанында интернат бар ғой. Сол жалғыз, аудан бойынша жалғыз интернат. Мектеп плюс интернаты бар, Түшкөл интернат. Сонда кәдімгі жай қарапайым отбасынан шыққан балалар ғой енді интернаттағы. Сол тамаша өнері. Мен биыл барамын деп отырмыз. Қандай өнер? Профориентация ма? Жоқ, профориентация бұл кісілер жасап жатыр. Ол енді оның
профориентацияның қажеті жоқ, ол бала уже нақты, уже бағытын біліп тұр, қайда барады. Академиялық бағыттан сурет салады ғой. Қандай өнер жолында бар? Сурет саласы. А, сурет саласы. Жоқ, бізде мысалы сурет факультетінде 7-8 бағыт бар. Ол қолөнердің ішінде айтқым отырған 4-5 металл, ағаш, қыш, керамика, ткачество дейді, тоқыма. Оның кейін мүсін бар жеке, кескіндеме бар жеке. Рахмет. Рахмет. Бәріміз бір-біріміз көңіліміз қарап жүрсек, ол шар өтіп те болады. Ақсу ауданының картасы 18 округ 51 елді мекен кіреді. Мына жерде Ақсу ауданындағы үлкен тарихи атаулы даталар тізбегі. Келесі бөлімге кіре берсек. Археология бөлімінде ең бір мақтанышпен айта кететініміз осы ең алғашқы алтын адамды халыққа паш еткен ол осы Ақсу ауданында дүниеге келген. Ағамыз, осы ол кісі археолог атамыз Ақсу ауданында дүниеге келген. Көзі тірісінде осы Ақсу ауданына келіп әлі көп деген бай қазба осы Ақсу ауданынан да шығады деген. Оған дәлел мына бүгінгі таңда Сағабиемнен табылып жатқан қазіргі мәдениетіне байланысты қазбалар дәлел болып отыр. Келесі бөлімде осы Ақсу ауданының табиғатында мекендеген аң құстардың туыстары жақсы екен үйдеңіз. Жақсы. Ең алғашқы Шоқан Уәлиханов Ақсу ауданындағы орналасқан Тамшыбұлақ туралы ең алғашқы ғылыми деректер жазған ғалым. Одан кейінгі Ілияс Жансүгіровтің жылдың төрт мезгіліне арнайы жасалған өлеңдеріне, арнайы өлеңдеріне жасалған диаграммалар. Қай жылы жасалды? 94-ші жылы. 94-ші жылы жасалды. 94-ші жылы. 100 жылдығында ғой? Десатам 100 жылдығында. Онда... 25 жыл болды қазір. Одан кейін... 25 жылдың бөлі. 26 жылға кетті. Ауданымыздың бай табиғатында мекендейтін қырғауыл мен көк қарға Ақсу ауданында ауылында Нақтос ауылының өзіне дүниеге келген мен айтқан ғалым академик жер асты суларының Қазақстанда картасындасың гидрогеологиялық карта деген ана металлогенный скелет сәтпек өсірдім гидрогеологиялық скелет осы пішке салады өте бәрін болды осы үшін ресурсын пайдаланып алмадық өте сирек кездесетін өсімдіктер мен жәндіктер Жаншылықтың ағынды менің Ақсу өзеніне, өленіне арнайы жасалған Ақсу өзенінің көрінісі. Ақсу дейді өзің не? Ақсу. Орысшасы не? Собыр ма? Жоқ, собыр ма? Сен не қой оны? Көніса. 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 Көніса дейді ма? Ақсу дейді. Ана заман ту жасаған шығар е? Ожы дар бірақ өзің, ожы дар сен кішкен. Ол кездер, я, мен кішкентай. Заман ту жасады ма? Керемет әдемі жасаған күнімінге шейін бәрі сақталды. Мен почеркті біліп тұр, менің достарым жасаған мұны. Алмаз Дүзелханов, Данияр деген жігіттер жасаған осыны. Айтып бір, мен Ақсуда жасағанымыз деп, қазір есіме түсіп тұр. Одан кейінгі күміс салық бөлімі деп аталады. Күміс салық бөлімінде күмістелген ат әбзелдері. Бәрі шығарылып тұр ма, жоқ фондта бар ма заттар? Фондта да бар біраз нәрсе, бірақ ең бір маңызды, ең бір жақсылары өсті бос жерде шығарды. Фондта да бар. Мынау осы Жетісу өлкесінің бұрындағы халқының суреттері күні бүгінге дейін сақталған. Сырттан келген кісілер өте керемет деп, кейбір кісілер дұрыс емес дегенде айтады. Енді өздеріңіз көп жерді көріп жүргенсіздер. 100 жыл бұрын, 100 жылдан бұрын түсірілген суреттер. Қазақ қаласында, қазақ қаласында әр түрлі, бірақ өзіміз бәрімізге қазақ қаттан сақтар болды. Шынайы.
ең бір жасанды жол өзіміздің шынайы, бәрі таза, табиғи бұндағы. Термен дәстүр сөз. Одан кейінгі бөлім нашан сурет бөлімі деп аталады. Бұл жерде музейіміздің ең құнды экспонаты Ляшан Зуровтың өзінің көз тірісінде қолданған қол шапаны. Енді сіздер білесіздер ғой, бұрынғы кезде осындай чемодандардың ішіне газеттер жабыстырушы еді ғой. Мына жерде 1936 жылы шыққан Правда газеті сол бұрынғы бетте жабыстырған қалпында тұр. Одан кейінгі тағы да бір құнды экспонатымыздың бірі осы Ақсу өңірінде дүниеге келген Тұйғын ақын Қуат Тербаевтың осы жетісулық қолөнер шеберлеріне арнайы жасап Ляшан Зуровқа сыйға берген домбырасының түп нұсқасы. Көп өзіктік Қуат Тербаевтың онда біз ақын айтыскер атын түп нұсқасы деп Талдықорғандағы әдеби музейде де тұр, бірақ та ең бір түп нұсқасы ол осы өзіміздегі чемоданмен бірге сөйлеуім келмейсіз ба? Сөйлеуім келмейді. Маған күн айтып туғызатын мына бетіндегі фанера, мына беті бар ғой, мына кейіннен жасалған. Иә, бетінен мынандай советский фанера ғой бет. Қуаттер ғой, мен берді өмір сүрген адам ғой, 30 жылдарға ондай фанера бар. Иә, ол кезде бар ғой, бірақ одан кейінгі айта кететініміз Ақсу ауданында ең алғашқы бой көтерген қарағаш мекенде жаңа көрген шығарсыздар иә жолдың бойында қасиетті қарағаш мама немектердің макеті ең алғашқы түлегі осы Ляшан Сүгіров Біләл Сүлеев ал енді осы мектептің негізін қалаған Маман Қалқабайұлының балалары ұрпақтары Тұрысбек Маманұлы Сейітбаттал Маманұлы Есенқұл Маманұлы осы мектепте ең бір жақсы оқыған үздік оқушыларды өз қаражатына ары қаратай оқытып дамытқан дарынды тұлғалар ол бұл кісілердің отбасында күні бүгінге дейін жалғасқан. Былтырлары келіп немерелері шөберелері тағы да осы маман мектептерінен екі оқушыны өздерінің қаражаттарымен оқуға түсіріп бүгінгі таңда оқып жатыр оқушылар. Қай жерде мектебіне барған жоқ қой? Неше жыласыз? Былтыр емес алдыңғы жылы биылғы жылы уже дипломын алады уже дипломдарын алады. Енді бұл музей туралы айта кететініміз бұл мектеп туралы айта кететін маңызды осы музейімізге қатысты 1936 жылы бүлінішке ұшыраған кезінде өрттен сауып алған құрылыс материалдарын алып келіп осы музей ғимаратының төбесін жапқан. Қазіргі таңда бұл музей ғимараты тарихи орын ретінде республиканың Сара Тастанбетқызы. Жасап тұрып жатырмын. 38-де алтын. Мынаның 38-де алтын. Соның орнын астына кету қазір жобасы бітсе, сосын көреміз. Көзімізді саламыз, не крем батырып, кіріп ақша тұрып көріп, кірсе. Орнына жаңызды. Жолдан да қарағаш шүкеметірін жазуды көрдім. Сол. Ленинградтағы сүрет салған болса еді. Ващенканы? Иә. Аха. Ващенка ғой не? Кімді сүрет салған? Сараны. Сарасы соғыс салған. Сол. Сол алып келдік ана Астанада. Ол қалай салып сол? Словесный портрет. Словесный? Соған ана көрген кісілер айтып отырғанын салған. Сол орыс қатынның не қызы ма немересі беріп ана біздің кім алып келді ғой салтанат деген меңгірбаева салтанат иә барып ол жаңағы ленинградтан барып алып келді ол қазақстанда тұр салтанат өткенде алматыда қайсы болды осы кісілердің арасында міне мынау саят бар ол келе алған жоқ аяғы сынып жатыр жоқ өткенде мен көргеннен қазір мына Индифаның қызы болды, мына Болаттың қызы. Ляшан Сүгіровтың жары Фатима Ғабитованың көзі тірісінде қолданған бұйымдары.
Машинасын алсаңыз. 1903 жылы Қапал өңірінде дүниеге келген. Одан кейінгі мына жақта тағда музейімізде ең құнды жәдігерлерінің бірі бұл 1936 жылы Социалистік Қазақстан газетіне шыққан құлагер поэмасының үзіндісі. 1934 жылы Орал баспаханасында шыққан Ля Шансвертің латын әліпбиінде шыққан қолжазба кітабы. Одан кейінгі түп нұсқа келісім шарт Ля Шансвертің баспаханаларымен бірге жасаған. Жақсы екен музейдеріңіз. Осыны көрсіреміз деп мен айтудым болмайды. Қапалда Қызараның музейі бар. Әкім ағай Қызараның музейі бір ашып қалдым өте. Алдағы Сақын Сараның музейін, Қапалда мен Сақын Сараның музейін Ақын Сарада қоямыз. Алдыр ма? Алдыр. Сарышқа. Бұл енді біздің музейді қозғағанға келмейді ғой енді. Жөлі болмайды.